Так, достар, сәлеметсіздер. Коронавирус енді Қазақстанда мыңнан асып кетті. Мен Атырауға бойынша бірінші орын әрине Нұрсұлтан мен Алматы. Екінші орын, үшінші орында білмеймін кім екенін, бірақ сонда да Атырауда 70-тен аса адам осы COVID-19 деген аурумен ауырып қалды. Иә, өте қиын болып кетті кәдімгі. Тіпті бір элементарлы нанға шығу үшін кәдімгі бір приключение шынында. Бетіңе бірдемені тақайды, одан кейін қолыңнан градус алады, одан кейін душ сияқты антисептиктен бірдемені өтесің, одан кейін ол солай болды. Ал қазір мүлдем қатайып тастады, енді барлық Қазақстанда солай деп ойлаймын. Енді жалпы өте, мен басында айттым ғой, енді бұл ауруға сенемін. Көп адамдар, мен достарым енді көп сенбейді, енді бірақ мен өз басым сенемін деп жүрдім де, бірақ кішкене бірдеме жаман ойлар келеді. Жаман дегенді қалай айтсам болады, мүмкін шаршағаннан болармын, уже надоело, уже шын айтамын, надоело болып кетті. Үйде әңгіме, үйде отырып та емес, әңгіме ситуация өте күрделі, өте қатты болып кетті. В общем, өте жағдай өте қиын. Бұл ауру кәдімгі ешкімге де әрине выгода әкелмейді. Керісінше экономикаға, керісінше не үшін сондай не әкелетін, қасында адамым жүр, сондықтан жалыңқырап сөйлеп жатырмын. Так, кішкене адам қасында адам жүрген, кішкене жалыңқырап сөйлеп жатырмын. Мен в общем, сол достар, бұл ауру өте жаман. Тез бітсе екен осы, бәріміз кішкене далаға шықсақ, далаға әңгімен далада мен кішкене адам болсақ кішкене. Себебі үйде отырып құтырып кетіп жатқандар да бар, надоело шығып жатқандар бар, күнін көре алмай жеткендер бар. Мысалы 42500 өзіме түскен жоқ әлі. Сол сияқты ғой. Иә, бір алладан сұраймыз, осы ауру тез, осы бұл енді бір алланың сынағы ғой енді. Сондықтан бұл аурудан аман есен шығуды бір аллақтан. Үшім сол айтатын заттар көп, ойымды жинақтай алмай жатырмын. Бұл ауру өте тез бітсе екен, тез сол тек ойымыз. Балаларда қиыншылық кезге кетіп жатыр, онлайнмен бас айналып ата аналар мұғалімдердің қадірін енді түсініп жатыр. Ата аналар тіпті детсадтағы воспитательге ұрсатын еді ғой, ана мына деп, олардың да қадірін түсініп жатыр. Көп адамдар жұмыссыз жүр, таксистер алдыңғы жалпы түсетіп жатыр кәдімгі. Кәдімгі дым клиент жоқ, әрине болмайтын одан кейін. Дүкенге шығудың қазір одан сайын қатайып тұрады қазір. Қазір мен басқа микрорайонда жүре алмаймын, егер маған пропискам болмаса, арнайы бір қағазым болмаса, қағаз береді деп жатыр дейді енді, білмеймін. В общем, Атырауда 15-нен бастап өте қатайып тұрады енді нені. Шашымыз мынау енді. Үшін сол өте қиын жағдай. Футбол тоқтатып тастады. Өзіме футбол қатты жақсы көремін. КПЛ тоқтатып тастады, Лига чемпион тоқтады, Европа тоқтады. Мен қайталап айтамын, себебі бүкіл спорттың барлығы тоқтады енді. Әрине спортта тұрған ештеме жоқ, бірақ сонда да спорт болған жақсы деп ойлаймын мен. Менше ойлаймын, әрине мен ештемеден жоқпын, бірақ сонда бір Лига чемпион, Лига Европа деген нелер спорттар болса екен деп ойлаймын. Андай себебі оларда неше адам, 22 адам тренер мен 23 адам бір командадан, былай бәрін тексеріп кәдімгі нетсе жақсы болар деп. Себебі халықта уже жасайтын іс жоқ. Көп адамдар сериалды да қарап тастады, киноны да қарап тастады. Инстаграм, тіпті мен өмір инстаграмға көп отырмай едім, инстаграмда да қарап тастайтын, бәрін қарап тастадым. Енді на этом пока все деген сияқты. Все, достар, не айтам, біліп жүремінгі жазылыңыздар, лайк басыңыздар осы видеоға. Мынандай лайк күтемін сіздерді, осындай видеолар көп шықты. Маған жетіп айтып тұрады, дайыр кісіге коронавирус туралы шығарыңызшы деп. Не айтам, мен өзім 100 точка зрениемді айтып отырмын.